Қалалық коммуникациялар қызметінде жер қатынастары бөлімі өкілінің қатысуымен брифинг өтті. Тақырыбы мемлекеттік қызметтер. Баяндамашының айтуынша басқарма 10 мемлекеттік қызмет көрсетеді. Оның екеуі қағаз түрінде. Бөлімен барлығы 500-ге жуық мемлекеттік қызмет көрсетілсе, оның 85% электронды түрде. Можно видеть такие услуги, как... Бізге негізнен көбіне жер учаскелерін қалыптастыру бойынша, жерге орналастыру жобаларын бекіту бойынша өтініштер келіп түседі. Қызмет көрсету уақыты 4 күн. Жыл басынан бері бөлімен 305 мемлекеттік қызмет көрсетілді. 2021 жылы 3000-нан астам мемлекеттік қызмет көрсетілді, оның 90% электронды түрде. Биылғы жылы ең өзекті сауалдардың бірі – жер телімін алуға кезекке тұру. Қазіргі таңда жерге кезекке тұру ең өзекті болып отыр. Егер 2021 жылдың басында бұл мемлекеттік қызмет түрі тек қана қағаз жүзінде ғана қызмет көрсетілсе, 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап бүгінгі күнге дейін бұл қызмет түрі тек қана электронды түрде көрсетіледі. Барлық қосымша ақпаратты энергетиктер көшесі 62 мекен жайы бойынша жер қатынастары бөлімінен алуға болады.